сіз Галилео Галилей деген кім екенін білесіз бе? Сақтар мен ғұндардың айырмашылығын ше? Алғаш электромобильдер қай жылы шықты? Білмесеңіз бірінші сынып оқушыларынан сұраңыз. Олар қазір ересек адамның өзі әрең түсінетін сондай дүниелерді оқиды екен. Сондықтан да олардың оқулықтары көп және салмағы ауыр. Қараңыз, мына сөмкеге бірінші сынып оқушысының бір күнгі кітап дәптері салынған. Өлшейші салмағын. Бес килограмм 700 грамм. Буыны қатпаған жас бүлдіршін осы зілдей дорбаны күні бойы көтеріп жүруге тиіс. Қабырғасы қайыспағанда қайтеді. Жалпы оқушылардың жас ерекшелігіне байланысты сөмкі мен оқулықтардың салмағы қандай болу керектігі министрдің бұйрығымен бекітілген бе? Мұны Нұргүл Нұрланқызы анықтап көрді. Кітап білім бұлағы. Оқулығың болмаса мектепке барып білім аламын деу бекер тірлік. Сондықтан да әр жаңа оқу жылы басталғанда осы кітап дәптер төңірегінде ала шапқын. Ал бүгін оқу жылының басталғанына тура бір ай, бір апта болды. Бірақ оқулық таппай сандалып жүрген атана әлі де бар. Солардың бірі ақтөбелік Гүлбахрам Елбаева. Мектеп табалдырығын енді аттаған оның баласына бұйыл бір ғана кітап бұйырған. Ал қалғандарын өзі сатып алуға мәжбүр. Жалғыз түйін жаратылыстану беріп тұр. Әліппені білмейтін бала, дым ешқандай алфавит білмей, жаратылыстануда маған не пайда, не қайыр шындығына келгенде. Ол егер әліппе жоқ болатын болса. Оқулық Ақтөбедегі бірінші сыныпқа барған 1500 балаға жетпей қалыпты. Түркістан облысындағы Шахта 9 ауылында да осындай жағдай. Тек мұндағы ұстаздар жылда қайталанатын түйткілдің шешімін өздерінше тауып қойыпты. Яғни жоқ кітапты көрші ауылдардан әкеліп жалға беруге көшкен. Пысықайлар әр оқулыққа 400 теңгеден жинапты. Жалға алу деген не деген сұмдық? Бір класста қанша оқушылар? 24-25 оқушы бар. Оның 10-на 15-ні жетпесе, мысалы, 400 теңгеден қанша ақша? Кітап тапшылығы осылай түрлі құйтырқы әрекетке апаруда. Білім министрлігі оқулықпен қамту мәселесіне келгенде бар жауапкершілікті жергілікті әкімдікке сілтейді. Ал әкім қараның себеп сылтауы таусылмайды. Шәкіртке оқулық түгел берілген күннің өзінде машақат мұнымен бітпейді. Бәрібір ата-ананың шығындануына тура келеді. Өйткені қазір бастауыш сынып оқушыларына жұмыс дәптері деген қосымша шығыпты. Оқушы қанша пән болса, сонша дәптерді өзі сатып алуы керек. Бағасы базарда аспандап тұр. Жұмыс дәптерінің өзін біз 10 мен 15 мың теңгенің ара. Кейбіреулер 17 мыңға сатып алды бірінші сыныптағылар. А сатып алмасаң болмайды. Бір балада бар, бір балада жоқ. Кітап пен дәптерді алдық, мектепке бардық. Қызықтың көкесі енді басталады. Ата-аналар қазіргі оқу бағдарламасының неліктен тым күрделі екенін түсінбей жүр. Бірінші сынып оқушысына жүктелген тапсырмаға келгенде балдырған былай тұрсын, ересектердің өзі күмілжіп қалады. Бірінші сынып дегеніміз 6 жастағы бала. Ана сүт аузына кеппеген бала. Ол барады да жаңағы Галилео Галилейдің алғаш рет ашқан жаңалығын оқу керек. Және мысалы телескоп дейді, сұрақтар қойылады. Мысалға суреттегі телескоптар салыстыр дейді, алғашқы телескоптың қандай кемшіліктері болады, қазіргілердің айырмашылығы қандай. Кітаптан отырып ол бала телескоп не екенін білмейді әлі күнге дейін. Дәл осы бірінші сыныптың жаратылыстану кітабында мынадай да мәліметтер бар. Электрмен жүретін автомобильдер электромобильдер деп аталады. Олар тіпті 1841 жылы пайда болған. Алғашқы электромобильдер электр моторы бар арба сияқты болған. Электромобиль деген сөзді дұрыстап айта алмайтын 6 жасар балаға оның шыққан жылын білу қаншалықты маңызды. Бұл аздай оқулықта сақ, ғұн тайпалары мен көне жазулар туралы да тапсырма бар. Әшімов, емгу дегеннің некенін білесің бе? Білмейм. Білмейсің бе? Емгу деген Москваның мемлекеттік университеті. Отыр. Екі. Жарты ғасыр бұрын түсірілген фильмдегі ащы мысқыл бүгінде шындыққа айналып отырғандай. Ата-ана оқулықты құрастырғанда баланың қарым қабілеті мен жас ерекшелігі ескерілуі тиіс деген пікірде. Қазақтың өзін дұрыстап жазылмаған кейбіреу жерін түсінбейміз. Бізде өзіміз қосымша оқытамыз, сабақтан кейін барып қосымшаға, бірақ соның өзінде қиналады. Бірақ бұл уәжбен оқулық шығарушылар келіспейді. Олар барлық тапсырма бастауыш сынып оқушыларына түсінікті екенін айтады. Бұл тапсырмалардың енді айтарлықтай
қиындығы жоқ. Ол сол сабақта шешілетін, сол сабақта жететін мақсатқа сәйкес. Ал аса қиын жаттығу мен есепке келсек, ол тек баланың дамуы мен жетілуіне қажет екен. Оқушылардың алдына әрқашан қиын, жоғарғы қиындығы жоғарғы деңгейдегі тапсырмалар қою керек. Егер оқушылар өздері білетін, өздері меңгерген тапсырманы күнде-күнде орындай беретін болса, оларда ешқандай даму болмайды. Бірінші сыныпқа барған оқушылардың кейбірі бұрын партаға отырмағандар. Бәлкім олар мектепке дейін сапалы білім алса, бұлай қиналмас па еді. Мемлекет басшысы бұл жетіде жауапты министрліктің дәл осы мәселеге мән беруі тиіс екенін қадап айтты. Сейчас наука говорит, что основное складывание мышления ума ребенка складывается до 6 лет. Этим мы никогда не занимались. Весь мир это знает. В этой сфере надо пересмотреть квалификационные требования, методы обучения, систему оплаты труда воспитателей и других работников детских садов. Министерство образования совместно с Акиматами в этом году надо разработать соответствующую дорожную карту. Мектеп маңынан өте қалсаң, сөмкесін әрең сүйреткен балақайды көзің шалады. Балалар сабаққа кітап, дәптер, сусын және дене шынықтыруға арналған киім кешегін апарады. Оған сөмкенің салмағын қосыңыз, батпандай ауыр. Сондықтан баласының денсаулығына алаңдаған ақтаулық ата-аналар жуырда мектеп торбасын таразыға салып өлшепті. Ну да, вот 4,5, без учета того, что там нету физкультурной формы. Бәрін қосқанда ұл-қыздар арқалайтын жүктің ауырлығы 7 келіге дейін жеткен. Ал дәрігерлер негізі бірінші сынып оқушыларының сөмкесі 2 келіден, екінші 4-ші класс аралығында оқитындардың сөмкесі 3,5 келіден аспауы тиіс екенін айтады. 5-ші класстан бастап 4 келі, ал 6 келіні тек жоғары сыныптағылар арқаласа болады екен. Бірақ бізде сөмкенің салмағы бақылаудан тыс қалып отыр. Бұл әлі бұғанасы қатпаған баланың денсаулығына теріс әсер етуі мүмкін. Шілтіретін зияны ағзасына баланың бұл жағынау сколиоз дейміз, өсе келе жағдай, протрузиялар, омыртқаның өзінің орнынан қимылдап кетуі, омыртқамен байланысты барлық ішкі ағзалардың бәрі, кіші жамбас ағзалары, ішкі органдардың тыныс алу жүйелерінің өзгерістерін тудырып, баланың жиі-жиі ауруына алып келетін жағдайлар көп қазіргі таңда. Жұрт мектептегі күрмеуі көп түйіннің тезірек шешілгенін қалайды. Сонда ғана біздің ертеңіміз өскелең ұрпақ дені сау әрі білімді болып өседі. Нұргүл Нұрланқызы, Талап Балтабек, Аптап.